Алматыда Нархоз университетінің жаңа үлгідегі студенттер үйі ашылды. Енді оқу орнының 400-ден астам тәлімгері биылдан бастап заманауи форматтағы жатақханаға орналастырылады. Бір жылға жетпейтін мерзімде бой көтерген Емен атты студенттер үйі бүгінде білімгерлерді қабылдауға дайын. Университет президентінің айтуынша, жаңа жатақханадан орындар ғылым және жоғары білім министрлігі бекіткен ереже бойынша беріледі. Акционер Болат Өтемұратов қаражат есебінен бір жылға жетпейті мерзімде салынған Нархоз университетінің емен студенттері үйі биылдан бастап 424 білімгерді жатын орынмен қамтиды. Жалпы аумағы 8700 шаршы метр болатын 3, 5 және 7 қабатты ғимараттар кешенінен тұратын нысанның барлық бөлмесі керек жарақпен толық қамтылған. Ерекше мұқтаждықтары бар студенттер үшін де арнайы бөлмелер қарастырылған. Жатақханада дүкен мен кір жуатын орын, шаштараз бен асханалар да ашылыпты. Одан бөлек кәмелетке толмағандарға тегін, 18 жастан асқандарға 15% жеңілдікпен қызмет көрсетеді. Медициналық орталықта жұмыс істейді. Жалпы отель форматында жасалған жаңа концепция бойынша құрастырылған жатақхана. Студенттердің ой-санасын өзгерту, жаңа стандартқа оларды жаңағы бейімдеу. Яғни жаңа форматта оқыған кезде комфорт үй, студенттер үй дейміз ғой, сол үйдегідей жаңа комфортты түрде өмір сүруге атмосфера сыйлау, сол өте маңызды. Жатақханада студенттерге арналған демалыс орындары да қарастырылған. Жоғары қабатта қала мен тау алақандағыдай көрінетін үлкен терраса бар. Жалпы ғимарат аумағында 100-ден астам жасыл желек отырғызылып, воркаут аймақтар жабдықталған. Жаңа форматтағы студенттер үйінің ашылу салтанатына қонақ ретінде келген ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбектің айтуынша, бұл ғимарат жергілікті тұрғындарға да жайлы орта қалыптастыратын нысан болмақ. Бұл тұңғыш осындай деңгейдегі жаңа жоғары комфорт стандарттармен салынған жатақхана. Бұрын ондай жатақханалар бізде ешқашан болмаған тұғын. Бұл student residence деген жаңа ұғым. Әр баланың, әр оқушының өзінің жеке меншік оқитын орны бар. Өзінің жеке жоспарланған кеңістігі бар. Мысалы, кез келген детальдар ойластырылған, жоспарланған алдын ала. Жаңа жатақханадан орын бөлу тәртібі ғылым және жоғары білім министрлігі бекіткен ережелерге сәйкес жүргізіледі. Оған Нархоз университетінің студенттер үйіне мұқтаж барлық білімгері өтініш бере алады. Оқу орны президентінің айтуынша, биыл 850 түлек мемлекеттік грантпен 250 талапкер ақылы оқуға түскен. Осы жылы Нархоз университеті 4 жатақханасына 1200 баланы қабылдауға дайын. Оразай Нұртайұлы, Думан Сүлейменов, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.